Онлайн банк қосымшасында жауапкершілігі шектеулі серіктестік үшін 300 миллион теңгеге дейін бизнес кредитті қалай ресімдеуге болады? Онлайн банктің бас мәзірінде «Қызметтер» батырмасын басыңыз. Әрі қарай «Кредиттер», содан кейін «Толығырақ» батырмасын басыңыз. «Кредит алу» батырмасын басыңыз. Өрістерді толтырыңыз. Кредиттің қалаған сомасын және мерзімін көрсетіңіз. Алдын ала есептелген талаптарымен және кредиттік шартпен танысыңыз. «Өтінімді жіберу» батырмасын басыңыз. СМС-тегі растау кодын енгізіңіз. Өтінімнің өңделгенін күтіңіз. Құттықтаймыз! Сіздің өтініміңіз мақұлданды. Кредиттің талаптарымен танысыңыз. Қажет болса, сомасы мен мерзімін өзгертіңіз. Өтеу тәсілін, ай сайынғы төлем күнін және ақша аударылатын шотты таңдаңыз. «Әрі қарай» батырмасын басыңыз. Кредиттік шартпен және өтеу кестесімен танысыңыз. «Қол қою» батырмасын басыңыз. Жеке басыңызды растаңыз. Кредиттік шартқа тек бірінші басшы қол қоя алады. Бейне сәйкестендіруден өтіңіз. Дайын! Ақша шотыңызға аударылды.